Мексиканың Герреро штатында студенттер ереулі полициямен қақтығысқа ұласты. Тәртіпсіздіктер салдарынан 20 шеруші мен 8 тәртіп сақшы жарақат алды. Полицейлердің 5-еуін бетперде киген адам жүргізген жүк көлігі үлкен жылдамдықпен келіп басып кеткен. Бұдан басқа жергілікті колледж ұстаздары мен шәкірттер тәртіп сақшылары орналасқан қонақ үйге кіреберіс жерді бекітіп тастады. Қақтығыс құқық қорғау қызметкерлері ереушілерді қамауға алынғаннан кейін тінті тіптен ушығып түсті. Бұл бүлік 26 қыркүйекте жоғалып кеткен 43 студентті еске алуға арналған концерт қарсаңында болып отыр. Федералды полиция бас прокуратурадан оны жанжалға қатысты тергеу жүргізуді талап етуде.